Ал әлем індетпен күресіп жатқанда мұнай елдері өзара келісе алмай әлек. Мәселен, ОПЕК отырсында қаралтынды өндіруді шектеу туралы ұсыныстың Қазақстан үшін екі жақты тұсы бар. Ол қандай? Ал шектеу қойылса, елдегі жаңа ашылып жатқан мұнай шығаратын орталықтар тығырыққа тірелуі мүмкін бе? Яғни, инвесторлар өздері құйған қомақты қаржына шығара алмай қалады дейді сарапшылар. ОПЕК елдерінің соңғы отырысындағы келісім жөнінде Мақсат Халықмырзаның пікірін білмекшіміз. Қайырлы кеш, Мақсат Мырза. ОПЕК-ке мүше елдер неліктен өзара бір шешімге келе алмады? Мұнай шығарудың көлемін шектеу әлем экономикасына қалай әсер етеді? Мақсат Мырза. Я бірден айтайық, ОПЕК ұйымы, бұл үлкен картель, негізінен осы мұнай нарығындағы бағаларды реттеу үшін құрылған. Кейінгі жылдарда ОПЕК-тің жалғыз өзінің күші көп жағдайда жетпегендіктен, ОПЕК плюс келісімін жүзеге асыра бастады. Мысалға осы жаздың өзінде Мексика, мысалға, басқа позицияны ұстаған болатын. Сондықтан да уақыт өте келе, олардың бір келісімге келуі өте қиындап келе жатқан жағдайы бар. Бірақ енді барлығы әйтеуір бір келісімге келіп, мұнай өндіру көлемін шектейтін болса, әрине, бұл мұнай нарығындағы бағалардың нақты тұрақталуына септігін тигізеді. Себебі әлемге мұнай өндіру көлемі қысқарғаннан кейін, яғни әлемге мұнайды ұсыну процесі азаяды. Тиісінше, ол бағалардың тұрақты болып тұруына қатты төмендеп кетпеуіне оңтайлы әсерін тигізеді. Бұл енді мұнайлы елдердің экономикасына бір жағын айтқан кезде дұрыс ықпалын, оң ықпалын тигізіп отыратын болады. Осы мұнайды шығаруды шектеу туралы келісімді көптеген елдер қолдады. Оның қатарында Ресей де бар. Бірақ Қазақстан мен Біріккен Араб Әмірліктері қарсылық білдіріпті. Мұнда қандай да бір себеп бар ма? Өте орынды. Бірден айтайық, бұл жерде енді Ресей мемлекеті қолдап отырған процесін көріп отырмыз. Өйткені алдағы уақытта мұнай нарығында бағалардың кішкене жоғары болып тұрғаны бұл Ресей үшін тиімді. Әрине, Қазақстан үшін де ол тиімді болатын еді, егер мұнай нарығында бағалар тұрақты әрі жоғары болса. Бірақ Қазақстан және Біріккен Араб Әмірліктері қарсы болып жатыр деген ақпарат шықты. Енді қарсы болуының негізгі себебін мен былай көремін. Өйткені бұл мемлекетте шетелдік компаниялар көп жұмыс жасайтын, мұнайды өндіретін және оны экспорттауға үлес қосатын. Қазақстан өзі қыласты болғанмен қарсы жаңағы бағаларды төмендетуге. Бірақ бұл жерде жаңағы қызығушылықтардың қақтығысы орын алуы мүмкін. Мұнай өндіру көлемін қысқарта беру ол Қазақстан ішінде оңайға соғып жатқан жоқ. Сондықтан да осы жағынан келген кезде қарсылық білдірудің негізі осы деп білемін. Жақсы, Мақсат Мырза, тұшымды ақпаратыңызға алғыс білдіреміз. Ертең тағы келіссөздер жалғасады екен, еліміз үшін оңтайлы шешім қабылданады деп сенейік.